Hello everyone, how are you? Welcome to the English course. My name is Jennifer. I will teach you English easily and simply. Then, good luck. Let's start our lesson. Деп қорқып кетпеңіздер, қайырлы күн баршаңызға. Сіздермен Жәнерке Жұмағалиқызы. Әрине сабақты грамматиканы түсіндірген кезде мен сіздерге қазақ тілінде жүргізетін боламын. Олай болса, English ZAS ағылшын тілі онлайн мектебіне қош келдіңіздер. Сіздердің курстарыңызға, білімдеріңізге сәттілік тілеймін. Сіздерге спикер болатын ағылшын тілі пәнінің мұғалімі Жәнерке Жұмағалиқызы. Курс ережесімен таныстырып өтейін, достар. Ең бірінші, бұл курс сіздерге аманат. Тек өздеріңіз сатып алғаннан кейін, өздеріңіз пайдаланасыздар, ешкімге ештеңе бермейсіздер. Екінші, ниеттеріңіз түзу болсын. Әрине, осы курста білім алып шығамын, жақсылап сөйлеп шығамын, грамматиканы толық меңгеремін, екі-үш ай ішінде таза уровеньге жетіп таза сөйлеймін деген сияқты. Және армандаңыздар, дұрыс, сіздер өте жақсы қадамға келіп отырсыздар, енді мақсаттарыңызға кішкене ғана қадам қалды, енді жоспар бойынша міндетті түрде күнделікті сабаққа қатысып тұрыңыздар, және тапсырмаларды уақытылы орындаңыздар. Мен сіздерге жақсы нәтиже шығатына кепілдік беремін, егер барлығын уақытылы жасайтын болсаңыздар. Олай болса, ең бірінші біздің тақырыбымыз алфавит, яғни әліпби. Бәріміз білсек те, мейлі қайталап өтейік, өйткені ол керек болады. Біз оқығанымызда, жазғанымызда, олай болса мұқият тыңдайық. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Окей, достар, бұл жерде қызылмен берілгендер ағылшын тілінде 6 дауысты дыбыс бар екенін білдіріп тұр. Және бір ескерте кететін жағдай, бізде 6-шы Y деген әріпіміз кейде дауысты, кейде дауысыз дыбыстар қатарында жүреді. Оны қалай ажыратамыз? Егер Y әріпі сөздің басында, немесе оның алдында, кейде одан кейін осындай дауысты дыбыстар кездесе, онда бізде Y әріпі дауыссыз болып кетеді. Ал егер ол дауыстылардың жанында тұратын болса, то есть дауыссыз әріптердің қасында тұратын болса, онда ол дауысты дыбыс екенін білеміз, иә. Мына жерде қарасаңыздар, британдық және американдық деп бізді Z-ке бөліп қойған. Сіздер осы нәрсені ескеріңіздер. Ағылшын тілі британдық және американдық болып екіге бөлінеді, иә, қазіргі таңда. Біздің білім беру сапамыз, білім беру жүйеміз Қазақстан бойынша мектеп, универ, колледж барлығында британдық ағылшын. Ал мына сіздер әлеуметтік желіде көріп жүрген және киноларда көріп жүрген көп деген ағылшын тілі, ол бізде американдық тілде келеді. Екеуінің қатты тым айырмашылығы жоқ, жай кейбір сөздерді қолдануда, кейбір сөздерді дыбысталуында ғана айырмашылық бар. Оны мен тағы да сіздерге курс барысында түсіндіріп өтетін боламын. Енді сіздерге бүгінгі күннің тапсырмасы, мына естіген дыбыстарыңызды айтып жазып шығыңыздар. Осы видеоны алфавиттерді қайтадан бір қайталап көрсеңіздер болады. Олай болса кеттік, дәптерімізді ашамыз, үй тапсырмасын орындаймыз. Ең бірінші сіздерге айтатын әрпім I, M, X, A, B, E, G, P, Q, T, Z, O, L, M, R. Осы әріптерді жазып, үй тапсырмасын жіберіңіз. Жақсы, сау болыңыздар, келесі сабақта кездескенше. Goodbye, see you next lesson!